Сахалар мен буряттар ояна бастады. Украинада Сібір батальоны құрылды. Украина армиясында Сібір батальоны құрылуда. Оған қосылған якуттар мен буряттар Ресейдің сапында соғысып жатқан жерлестерін ағайын емес, ми шайқалып қалған мәңгүрттер деп санайтынын айтты. Киевке қарсы кең ауқымда агрессияда көптеген якуттар мен Сібірден келген буряттар Ресей армиясының құрамында соғысуда. Украин қарулы күштерінің қатарына өткен Геннадий Манғатаев пен Сайдо Хумус якуттар мен буряттардың барлығы Ресейдің құлан-кесті құлы емес екендігін дәлелдегісі келеді. Бурятиядан Украинаға қашқан Геннадий Манғатаев 29 жаста. Олар жерлестерім орыс әлемі үшін соғысқанда менің жақыным болудан қалады. Ресей үкіметі салт-дәстүрімізді ұмыттырып, мәдениетімізді жоймақ, жойып та жатыр. Ұлтымның тамырына балта шауып, қорғын сүргінге ұшыратқан Кремль үшін қан төкпемін дейді ол. Украина әскерінің сапында соғысу үшін Якутиядан қашып келген Сайдо Хумус 34 жаста. Генаның пікірін қостап отыр. Менің жерлестерімнің дерлігі мәңгүрт және сатқындар. Мәңгүрттер өткенін есіне алмайтын әлжуаз құлға айналған халық дейді ол. Бұл сөзін ол қырғыз жазушысы Шыңғыс Айматовтың ғасырдан да ұзақ күн атты әйгілі романынан алып отыр. Маңғытаевтың айтуынша, оның отандастары Ресей армиясына негізінен жоқшылықтан арылу үшін келеді. Үйде олар айына 20-25 мың рубль, шамамен 200-250 евро алады. Ал әскерде олар 200 мың рубль, шамамен 2000 евро төлейді дейді Геннадий. Украин халықаралық легионның құрамындағы Сібір батальоны жазда Сібірден келген әртүрлі ұлттардың әскери қызметкерлерін біріктіретін бөлім ретінде құрылды. Гена мен Сайдо бөлімшеге биылғы жылдың қыркүйек айында қосылған. Әзір батальон құрамындағы жауынгерлер майданға аттану үшін жаттығу жиындарын өткізуде. Батальонды соғысқа дайындап жатқан украиналық офицердің айтуынша, Сібірден қашып келіп жатқан сахалар мен буряттардың саны өсуде. Якутияда Ресей мен Қытай шекарасындағы Сібір қуатты газ құбырының құрылысында жұмыс істеген Геннадий Манғатаев Украинаға өткен жылдың мамырында келген. Мен Улан-Удэде, яғни Буратия астанасында не болып жатқанын көрдім. Бүкіл қала дерлік Z деген таңбамен көмкерілген. Юнармия, яғни Ресей қорғаныс министрлігі қаржыландыратын жастар ұйымы Гитлер жастар сияқты көшелермен жүріп өтті. Мен бұл көріністің бір бөлшегі болғым келмеді, деді бурят елінің азат ұлы. Ихтиолог болып жұмыс істеген Хомус өткен көктемде анасы қайтыс болғаннан кейін өз елінде бір күн де аялдағысы келмеген. Мен Путиннің үкіметін жақсы көруді баяғыда қойғанмын, дейді ол. Якутияда қаншама ресурстар бар, бірақ оның барлығын бізден тартып алуда. Біз Мәскеудің отарымыз. Хомустың айтуынша, оның Украина үшін шайқасуының басты себебі Кремль, яғни Путин режимін жоюға көмектесу. Мен Ресейдің ыдырап, Якутияның тәуелсіздік алғанын қалаймын. Осылайша біз енді Мәскеуден түсетін субсидиямен өмір сүрмейміз, дейді ол. Тарих пәнінің мұғалімі Манғатаев Ресейдің жасаған әрекеті үшін өзін кінәлі сезінетінін айтады. Оның пікірінше, ресейліктер Путиннің билікте ұзақ отыруға жол берген үшін өзін кінәлі сезінуі керек. Мен болашақта айнаға қарап, ең болмағанда Путин режимін құлату үшін бірдеңе жасадым деп айтқым келеді, деп қосты ол. Манғатаев Украинаға осы жазда Грузия арқылы, ал Хомус Моңғолия арқылы келген. Сібір батальонында оқу жаттығу жүргізетін украиналық офицердің айтуынша, Ресейден келген барлық сарбас мұқият тексерістен өтеді.